сәлеметсіңдер ме балалар? Мен Алматы облысы Қайсыл ауданы Шоқан Уәлихан атындағы орта мектептің бастауыш сынып мұғалімі Касимова Айгүл Сакарова. Математика пәні бойынша 8-ші аптаның 1-ші сабағын бастаймыз. Балалар, кім тапқыр ойыны бойынша бөліктерді құрастырамыз. Ал балалар, енді жауаптарыңды тексеріп көрейік. Барлықтарыңның дөңгелектерің осындай болды ма? Енді жауаптарыңды қосу және азайту әдісі бойынша бағалаймыз. Егер жауаптарың дұрыс болса, қосу белгісін қоямыз. Егер жауаптарың қате болса, азайту белгісін қоямыз. Бүгінгі өтетін тақырыбымыздың аты үлес туралы түсінік. Сабақтың мақсаты үлес ұғымымен танысу. Бірінші тапсырма. Сағаттың әрбір цифрлы беті бірдей қанша бөлікке бөлінгенін қараймыз. Әр бөлікте қанша минут бар екенін есептеңдер. Енді осы тапсырманы төмендегі дискриптор арқылы бағалаймыз. Әр сағаттың цифрлы бетінің қанша бөлікке бөлінгенін анықтайсыңдар. Әр бөлікке қанша минут бар екенін есептеп табасыңдар. Енді балалар, сендердің енді суретке қараймыз. Бірінші сағатта 2 бөлікке бөлінген, әр бөлікте 30 минут бар. Ал екінші сағатта 4 бөлікке бөлінген, әр бөлікте 15 минут бар. Енді қосу азайту әдісі бойынша бағалаймыз. Енді балалар, егер бір нәрсені бірдей бөліктерге бөлсек, бұл бөліктер математикада үлес деп аталады. Үлесті 2 натурал санды бөлу сияқты жазады. Егер бүтінді 2 үлеске бөлсе, онда бір үлесті бұлай жазуға болады. 2-ден 1. Енді балалар, бірінші дөңгелекке қараймыз. Бірінші дөңгелек 2 бөлікке бөлінген, бір бөлігі сиямен боялған, екінші бөлігі қызылмен боялған. Яғни 2-ден 1. 2-ден 1 бөлігі деп атауға болады. Енді екінші суретке қараймыз. Екінші суретте дөңгелек 3 бөлікке бөлінген. Бір бөлігі сиямен боялған, 2 бөлігі қызылмен боялған. Яғни 3-ден 1. 3-ден 1 бөлігі деп атаймыз. Үшінші суретке қараймыз. Үшінші, яғни дөңгелекте 4 бөлікке бөлінген. Бір бөлігі сиямен боялған, 3 бөлігі қызылмен боялған. 4-ден 1 бөлігі деп айтамыз, және де оны ширек деп айтуға да болады. Төртінші дөңгелекке қараймыз. Ол төртінші дөңгелек 5 бөлікке бөлінген, 5 бөлігінің бір бөлігі сиямен боялған, 4 бөлігі қызылмен боялған. Яғни оны 5-ден 1 бөлігі деп атаймыз. Екінші тапсырма. Барлығымыз суретке қараймыз. Дөңгелектердің қандай бөлігі боялғанын айтыңдар. Жарайсыңдар балалар. Яғни бірінші дөңгелек 4-ден 1 бөлігі боялған. Екінші дөңгелек 3-ден 1 бөлігі боялған. Үшінші дөңгелек 9-дан 1 бөлігі боялған. Төртінші дөңгелек 8-ден 1 боялған. Жарайсыңдар балалар. Ал енді келесі тапсырма. Жолақтардың қандай бөлігі боялмаған? Жазамыз. Яғни төмендегі дискриптор арқылы бағалаймыз. Дөңгелектердің қандай бөлігі боялғанын айтасыңдар, жолақтардың қандай бөлігі боялмағанын жазасыңдар. Ал енді, яғни бірінші жолақта 2-де 3-ден 2 бөлігі боялмаған, екінші жолақтағы 5-ден 3 бөлігі боялмаған, үшінші жолақтағы 10-нан 3 бөлігі боялмаған.
Ал енді өзімізді қосу және азайту әдісі бойынша бағалаймыз. Ал енді балалар, бүгінгі тақырып бойынша, түсінгендерім бойынша, мына бөліктер бойынша өздеріңізді бағалайсыңдар. Бірінші бөлікте, егер сенде сабақ қызықты әрі оңай болса, бірінші бөлікті таңдайсыңдар. Егер сабақ қиын болса, яғни қызықты болса, екінші дөңгелекті таңдайсыңдар. Ал сабақ сендерге түсініксіз әрі қызықсыз болса, үшінші дөңгелекті таңдайсыңдар. Үйге тапсырма. Оқулықтың 6-шы беттің 10-шы есебі. Яғни түрлі түсті қағаздың екі бірдей шаршы дайындайсыңдар. Оларды бүктеу арқылы бөліктерге бөлесіңдер. 2 бөлікке, 4 бөлікке, 8 бөлікке бөлесіңдер. Бүктеу сызығы бойынша қиясыңдар, ою-өрнек құрастырасыңдар. Сабақ аяқталды. Сау болыңдар.